Барымызды жалғастырамыз. Жасөспірімдердің де саусақ ізі алынбақ. Елімізде 12-16 жас аралығындағы балаларды дактилоскопиялық тіркеуден өткізу жоспарланып отыр. Олардың қол өрнектері куәлік не паспорт алуға барғанда сканерленеді. Алайда ұл-қыздарды саусақ ізін тапсыруға ешкім мәжбүрлемейді. Яғни бұл процесс жасөспірімдердің өздері келіскен жағдайда ерікті түрде жүзеге асады. 12-16 жасқа дейінгі балалардан саусақ ізі мәліметтерін жинау олардың заңды өкілінің жазбаша рұқсаты негізінде жүзеге асады. Сондай-ақ, дактилоскопиялық тіркеу кезінде ата-аналар қасында болу керек. Туыстығын растайтын құжаты да болу керек қолдарында. Дактилоскопиялық тіркеу арнай саусақ ізі сканерінде 10 саусақты немесе қос алақанды сканерлеу арқылы сиясыз жүзеге асырылады. Болмаса, дактилоскопиялық картаның қағаз бланкісінде сияға батыру арқылы жасалады. Азаматтардың папиллярлық өрнектерінің ерекшеліктері туралы биометриялық деректер төл құжат пен паспортқа енгізілмек. Ол бірінші кезекте тұлғалардың жеке басын растау үшін қолданылмақ.